Шомылуға дайынсың ба? Сосын ана көлге барған кезде кәдімгідей шомылады ше. Ана алдыңғыдай болмаса екен. Иә, адамдар көп болды әйтпесе. Ай, ананы қараса сен көгілдір. Нені қараймын? Ай, сорлай қап. Тағы жиналып алған ба неха? Вообще шомылмай болдық қой. Иә, ертең келейін шығармыз. Ана жерде қара. Бос орын бар. Кеттік, шомылуға барайық сеха. Ә, бұл ештеңе емес қой. Әй, сен одан бұрын қарасай оған қандай екен. Ішім ай. Ә, одан да ертең келе салайықшы. Иә, сөйткен дұрыс. Ертең келейік. Тағы да кешегідей болып қалмаса болған. Иә, кеше көп құс болды. Бүгін кәдімгідей шомыламыз, жарай ма? Иә, шомыламыз. О, тағы да. Не тағы? Ә, мыналар немене бәле? Қашан шомыламыз біз сонда? Қашан орын босайды бізге? Ә, иә. Е, сосын ше? Тағы ана жерде қара бос орын бар. Иә, кеттік, бос орын бар екен жақта тағы. Мынау дейтін тағы келіп алыпты ғой. Иә, одан не істейміз енді? Тағы да жиналып алған. Е, қашан орын босайды? Е, не болды саған? Не болды? Иә, сен ойлансай, бүйтейік, азанмен бәрінен бұрын келіп алайық. Сосын біз бәрінен бұрын шомылып, бәрінен бұрын ойнап демалып аламыз, иә. Сосын біз бәрінен бұрын шомылып аламыз, иә. И біз не істейміз? Кешегідей жүрмейміз енді. Ай, жарайды. Е, сосын біз азанмен тұруымыз керек. Түсіндің ба? Сол кезде күшті болады бәрі. Күшті болады кәдімгідей. Деп жатасың. Көгілдір, біз ерте келіп қойған жоқпыз ба осы? Айтшы. Өзің ғой енді ерте тұрып алған. Кеттік, кеттік деп. Сен сосын сағат қанша болғанын білесің ба сен? Қанша болыпты? Енді 5 болып отыр, білесің ба? А, енді. Бірақ біз бәрінен бұрын демалып, бәрінен бұрын келген жоқпыз ғой, иә? Енді не істейміз? Әрине демаламыз. Осы жерде, иә. Ал енді демалайық.